5-10-20 тұрғын үй бағдарламасына бастапқы жарна ретінде зейнетақы жинағында қаражатты алуға болады. Қазір оның тетіктері қарастырылып жатыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі орталық филиалының директоры Жансұлтан Матаев осылай деді. Жалпы жаңа бағдарламаға мемлекеттік бюджеттен 390 миллиард теңге бөлінбек. Ал аталған бағдарлама кімдерге арналған? Қатысушыларға қойылатын басты талаптар нендей? Елордалық әріптесім Салтанат Нысанбек зерттеп көрді. Нұрсұлтан Шамғалиев отбасымен 6 жыл бойы жалдамалы пәтерден пәтерге көшіп жүруге мәжбүр, себебі баспана алу қиын дейді. Ал жұбайы екеуі тірнектеп жинаған ақшасының өзі бастапқы жарнаға жетпейтін айтады. Жалақының 50%-ын саламыз. Өзіңіздің ғана ма әлде жарыңыздың да? Әйелімнің, өзімнің қосқанда сол 50% жалақымызды саламыз қосып екеуміз. Қалғанын тұрғылықты өзіміз жаңағы квартирамызға төлейміз. Жүріп тұратынымыз бар. Күн сайын тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің осы бөлімшесіне баспана мәселесін шешу үшін ондаған адам жүгінеді. Банк өкілдерінің айтуынша, қолданыстағы мемлекеттік бағдарламалардың шарттарын егжей-тегжейлі біліп, ипотекаға тұрғын үй рәсімдеуге ниеттілердің қатары қалың. Анықталғаны, соңғы уақытта әлі де іске қосылмаған 5-10-20 бағдарламасына қызығушылық танытқан тұрғындар көп. Мамандар аталған жаңа бағдарлама бойынша несие беру шамамен маусым айында басталады деп отыр. Сонымен 5-10-20 пилоттық жобасы нұрлы жер бағдарламасының жаңа бағыты. Олар қала баспаналы болу үшін келесіні ескеру керек. Несие мөлшерлемесі 5%-ды құрайды. Бастапқы жарна 10% және несиелендіру 20 жылға дейін беріледі. Бағдарламаға қолжетімділік сатысы енгізіліп отыр. Осы 5-10-20 пилоттық жобасына 2 минималды күнкөріс мөлшерлемесінен 3,1 минималды күнкөріс мөлшерлемесіне дейін жан басына шаққандағы табысы келетін отбасылар қатыса алады. Оны теңгемен айтатын болсақ, яғни 65336 теңгемен 101270 теңге арасында жан басына шаққанда табыс бар отбасылар осы бағдарламаға қатыса алады. Аталған бағдарламаға әкімдіктерде тұрғын үй кезегіндегілер ғана қатыса алады. Қазір елімізде осындай 540 мың адам бар. Олардың 212 мыңы мемлекеттік және бюджеттік ұйым қызметкерлері, әскерилер, сондай-ақ әлеуметтік аз қамтылған топқа жататындар. Мәселен, 61 мың жетім бала, 120 мың толық емес отбасы. Өкінішке қарай бұл санаттағылар саны артып келеді. Бұдан бөлек 48 мың көп балалы жанұя бар. Бұл 4 және одан да көп бала асырап отырғандар. Баспана қазір адамдардың кезегінде 44 мың бірінші және екінші топтағы мүгедек тұр. Ал мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасы 21 мың жеткен 18 мың зейнеткер де үй кезегінде. Пилоттық жобаның тағы бір мақсаты құрылыс нарығын ілгерілету, сондықтан тек қана алғашқы нарықтан үй сатып алуға болады. Жалпы биыл 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салу көзделіп отыр. Ал экономист Сапарбай Жұбаев бұл баспаналардың сапалы тұрғызылатынына күмәнмен қарайды. 5-10-20-дағы 5%-дық төмендету бұл мемлекеттің субсидиясы есептелінеді. Егер де осы жерде мынау бізде тұрғын үй жинақ құрылыс банкі бар, ол өзінің жаңағы 50%-ын жинап алып, арнаулы бағдарламалармен үй құрады. Олар өзіндік құнын қосады соған. Ал енді мынау мемлекет өзіндік құнымен үй берудің орнына бір жеңілдетілген үй берсе, бұл үйдің сапасы жоғалады. Біздегі бағанағы айтқан азғантайда болса, жаңағы сыбайластықтан бір 5-10%-дық откат болатын болса, бұл үйлерге ертең халықтың көңілі толмауы да мүмкін. Экономист маман отбасыдағы жан басына шаққандағы күнкөріс деңгейін шектеудің қажеті жоқ деп санайды. Себебі бұл ертеңдері анықтама ізде таныс іздеге өтіп жемқорлыққа алып барады деген пікірде. Салтан Нысанбек, Данияр Омар, Ботагөз Қайырбекова, Алматы арнасы, Нұр-Сұлтан.